Адам өмірінде бір болжаусыз сәттер болады. Ол кейде мұңайтады, кейде таңның талмалы сәтінде көрген тәтті түстей сүйсіндіріп тербейді жүреді. Сол бір көктем мені өсімге дейін көз алдымда, сол қалпында жайнайды да тұрады. 1961 жылдың наурыз айының аяқ кезі Қызылорда облысының Шиелі ауданына командировкаға бардым. Қазақстан Пионер газетінде істеп жүрген кезім. Мені сол жерде баяғы газеттің тірлігі, ол кездегі өмір, адамдардың түсінігі, сенімі, энтузиазм дейді. Сол балалардың өзі, мысалы газетте бір клуб аштық, ЖТК дейді. Жас төлшілер клубы деген сөз. Сол ЖТК-ның бүкіл тірлігі қызықты жүрді. Бүкіл Қазақстанда пионерлер көктемгі мал төлдету кезінде өздерінің ауылдарындағы шопандарға, малшыларға көмектескенін, жас төлдерді күтіп баптағанын қызықтырып мақала жазып жіберіп жатады. Мені сондай бір мақаланың ізімен Қызылорданың Шиелі ауданында малшыларды аралап, сәуірдің алғашқы кезі, тіпті сондай сәулелі шуақты болып, құмның ішінде тіршілік етіп жатқан малшыларды көрдік. Жас балалар, пионерлер қозлақты күтіп жүргенін, ботаны күтіп жүргенін көрдік. Қайтып келе жатып, жолда енді Жамбыл облысы Сарысу ауданында Ақтоғай ауылы, өз ауылымыз бар. Сол ауылға аялдап, әке-шейдің қасында 3-4 күн болдым. Сосын енді Алматыға қайту сәті жақындады. Аудан орталығы Байқадам деген село сол кезде. Қазір енді Жаңатас өзгерді ғой. Жаңатас қаласында қазір орталық. Ал Байқадамның аты өзгеріп, ол сауда кент бұрынғы ежелгі атын қайталды. Мен сол Байқадамға келіп, енді автобусқа binip жаңағы Жамбылға қарай жүру керек, қазіргі Таразға. Дайындықпен, әзірлікпен жүрген кезімде Байқадамның басында аудан абыр-сабыр болып жатыр. Көптен бері көрмеген азаматтар, ағаларымыз, апаларымыз дегенде үлкен кісілер, ой, Ильяжан айналайын, иә келдің ба деп жаңағы. Сөйтсек, 1-2 күннен кейін ауданның күншығыс жақ бетінде Қарағайлы деген жер, сол жерге көп киіз үйлер тігіліп, малшылардың слеті дейді, тойы өтеді екен. Осы бір жағдайға қалай да қатысып кет шырағым деп ағалар. Жаңағы киіз үйлер тігілген жайлауға келсек, дала алғашқы көктемнің маки қызғалдағымен құлпырып тұр дала. Көздің жауын алады. Ақселеу күмістей толқиды. Шабындық, кәдімгідей дала исініп, керемет боп, өте сондай бір даланың тынысына, даланың ауасы, жұпар лебі, жусан иісі, бір ғажап дүние. Сол келіп, жаңағы үлкен үйлердің ортасында сахна жасап қойыпты. Сол сахнада концерт жүріп жатыр. Концертте былай алыстан қарап тұрдық. Бір уақытта құлағым шалып қалды. Қырғыз әні. Айылың ары жағынан деп келетін.
алмалы халқы бағынан деп келетін қырғыздың халық арасында көп тараған перемет әні айтылып тұр. Сол әнді айтқан қыз шашы жерге түседі. Бірақ та ән біткенден кейін кетіп баратқанда көрдім. Қолаң шаш толқын болып жерге шұбатылып кетіп бара жатыр. Қарап қалыппын. Сол кезде қасымда тұрған аудандық газеттің редакторы Дулат Шалқарбаев, журналист, жазушы, ақын, сері көңілді, сергек, ізетті адам. Біздің әкей ерекше жақсы көреді Дулатты. Дулат та сол біздің үймен өзі ниеттес, сондай жақын, өздерінде бір керемет бір үйлесім бар. Сол Дулат ағай маған жымың етіп, көрдің ба? Ана кетіп бартқан қызды көрдің ба дегендей маған ымғақты. Енді қыз сахнадан түсті де, анау жастардың, өнерпаздардың ортасына кіріп кетті. Ал біраздан кейін үлкен ақбоз үйде асқа отырдық. Біз кіріп келсек үйдің сол жағында ылғи жаңағы өнерпаз жастар қызылды жасылды киініп алған, қазақтың кәдімгі ұлттық киімі. Сол жаңағы өнерпаздардың ішінде шашы ұзын қыз көзіме тағы да бірден шалынды. Сонымен мен көп қарай бердім. Бір уақытта қыздың өзі де бір қарасам қарап қалған екен маған. Мен қолымдағы ұстап отырған қабырғама, жілік па, соны еркелетіп бере салдым жаңағы қызға. Қыз алды, рахмет сізге деді. Сөйтіп әңгімелесіп, біз дуылдасып отырғанда бір уақытта қарасақ, біраз отырғанбыз. Әлгі жастар қалай бір нәрсе білдірмей шығып кеткен, шығып кетті. Мен бір түс көрген адам сияқты, апыр-ай, жаңағы қыз бала кімнің қызы бұл? Деген жаңағы оймен Дулат ағайға қарадым. Дулат ағай айтты, қазір машинемен қуып жетеміз, олар қайтып бара жатыр Байқадамға деді. Машинемен отырдық та қайттық, біз де солардың ізімен Байқадамға келгенше біраз жер кездестіре алмадық. Сол күні мен Дулат ағайдың үйіне қондым. Ұйықтағанымыз жоқ. Таңға дейін өлең жазды. Дулат, ақын адам. Белес асып қырдан, ұзақ жолды етпей елең, бір көргеннен ғашық қылған, сол бір қызды іздеп келем деп, бір куплетті жазып. Сосын мен отырып күлем. Бұл баяғы осыдан біраз уақыт бұрын жазылған әніміз еді ғой. Ай, солай болып кетті ма деп күлет шия қатып. Солай болып отыр мынау. Сол кезде сіз былай деп жаздыңыз. Белес асып қырдан, ұзақ жолды етпей елең, орталықтан қашық тұрған шопан қызды іздеп келем деп жаздыңыз сіз. Мен де сол ауылдағы өмірге қызығып, осыған ән шығардым. Белес асып қырдан, ұзақ жолды етпей елең, орталықтан қашық тұрған шопан қыздау іздеп келем дейді. Баяғы біздің советтік әндердің үлгісі трактор шығарындас деген сияқты, бізде бір қыз бар деген сияқты, әйтпесе жылқышы әні деген әндер, еңбек тақырыбындағы әндердің бәрі осылай келетін. Солай жазып едіңіз. Бұны неге қазір маған ұсынып отырсыз дедім. Ойпырмай, мен ана ескі өзім неме түсіп кеткен екен ғой, байқамай қаппын деді. Ендеше жаңа шумақтар жазылады деді. Ақырында шумақ жазылды. Шырқай салып асқақ әнді, кең жайлауда жүредің, жас жігіттің жарқын жанды билеп алдың жүрегін.
Жанарыңды көрген шақта жанған от па деп қалдым. Құрбым қатар отырсақ та сыр айта алмай тоқталдым. Өзің жаным аңсағаным, аңсағаным меңді қыз. Өзің жаным аңсағаным, аңсағаным меңді қыз. Сол жаңағы боз үйде жүзбе-жүз көрісіп отырғанда байқағаным, сол қыздың оң жағында екі егізмен тұр екен. Сөйтіп әнді меңді қыз деп атадық. Ертеңінде бұл әнге мәз болған Дулат ағай бұны біраз жерге кәдімгі достарына, жолдастарына, әріптестеріне айтып үлгеріпті. Сөйтіп маған айтты: енді не істейміз? Ән шықты, сен мына қызды сүйіп қалдың, бұл қыз кімдің қызы білесің бе деді. Жоқ, білмеймін. Осы Байқадамда тұрады, бұрынғы коммунар совхозы, сонда әке-шешесі малшы, Әлтай деген үлкен қадірлі ақсақалымыз бар. Өте үлгілі, өнегелі үй. Балаларының бәрі сондай, жақсы балалар. Үлкен ағасы Қырғызстанда қызмет еткен, прокурор болып, Ташкенттің заң институтын бітірген. Екінші ағасы Асқар ауылда осы өзіміз совхозда істейді. Одан кейін осы бұл қыздың аты Тишкүл. Біз Тиш дейміз. Осы жерде өзі сияқты қыздардың ішіндегі жұлдызы осы. Екі көзі жайнап тұр. Анау мен қандай әдемі, анау шаш. Сосын бір сіңлісі бар, ол ағасының қолында Айткүл деген. О, жаңағы Горбачевда, Қырғызстанда. Бұл кісілер осындай қарапайым семья, бірақ елге өте сыйлы. Ауылдағы қариялар бұл қыздың әке-шешесімен өте қадірлес. Бұл осындағы таманың бір бұтағы Молдас деген атаның қызы. Молдас көштердегі бүкіл тама елінің ішінде Жағалбайда бар, Алшында бар. Соның ішінде мына осы жөгі деп тарайтын аталарының әртүрлі бөлімдері бар. Солардың ішінде осы Молдас деген ата солардың оқтағасы. Аталары қадірлі, әруақты, ұры қызғор, осындай өніп өскен, кең тараған ел. Енді сосын бұны ашаршылық кезінде, ел қырылған кезде бұларда да сол үлкен шығын болды. Ол трагедия, қасіретті трагедия естен кетпейді. Мына бетбақпен босқан кезде өлген, қырылған аталардың ішінде Молдасында қырылған жері Молдас бейіті деген қорымдар бар. Міне ақырында айналып келгенде енді мен құлай берілдім кәдімгідей. Тіпті ертең күннің не болатынына ешқандай көзім жетпесе де, сондай беріліп қалыппын. Ал бір күндері жаңағы Дулат ағай, сосын менімен замандас қатар жігіттер, соның ішінде аудандық байланыс бөлімінің басшысы Бердібек деген азамат, сол екеуміздің, Тиш екеуміздің арамызда бейнесебетпен барып менің қатымды беріп келеді. Сөйтіп біз солай құпиялы түрде байланыс жасап, қыздың әрекеті жоқ, мен сүйіп қалдым, басқа ой жоқ менде. Ал бір күндері сол коммунар совхозының мәдениет үйі бар, қара пианинасы бар. Тиштің жақын туысы Жеңісбай деген азамат домбыранында жаңағы әртүрлі аспаптарды керемет ойнайды. Жаңағы сол ауылдың өнерпаздарына ұйытқып жүретін сондай сергек сезімді және біздің
Тиыш екеуміздің бір-бірімізді ұнатып қалған жағдайымызды түсініп, іштей тілектес болып жаңағы. Ақырында сол совхоздың мәдениет үйінде сол әнді, жаңағы шығарған әнімді Тиыштың өзіне үйретіп, бірер күннен кейін кездесу кеші болды. Ауданның біраз адамы қатысты. Сонда сол әнді Тиыштың өзі айтты. Енді осыдан бір-екі күннен кейін Тиыш біздің үйге келін болып түсті. Бұл 1961 жылдың сәуір айының 11-ші жұлдызы. Екі кештің арасында келін болып түсті. Ауыл абыр-сабыр шулатта қалды. Сол кезде бізде қазіргідей машина жоқ. Тиышты грузовой машинамен апардық қой. Түрегеп тұр соған. Таң қалам қазір. Шіркін-ай, қандай өмірден өткенбіз. Соның өзіне қанағат, соның өзіне мәз жұрттың бәрі осындай өмірге. Үйдің іргесінде өзен бар, терең жар, өзен тасып жатыр. Көктем кезі ғой енді, таудың өзені. Өзенге қарай жүгіріп бара жатсам, керемет салтанатты марштар. Жер сілкінтіп ұрып жатыр. Тыңдап тұрсам, Гагарин қонып жатыр екен. Міне, біздің өміріміздегі әркез ерекше тебірентіп еске салатын осы бір жағдай, осы бір көрініс, осы бір сәт әркез бізді осындай сүйіндіріп отырады. Сонда Тиыштың келін болып түсуі, Гагариннің жерге түсуі, бір күнде болған бұл ғажайып құбылыс, бұл кәдімгі лақап қып айтып жүретін әңгіме болып сол кездің өзіне елге көп тарап кетті. Енді бір күндері ауылдағы жағдай солай өтті, ауылдың өз қызықшылық өтті. Енді Алматыда тұрамыз ғой, біз Алматыға келдік. Сол июнь айының сол 7-8 күні Алматыда квартирада тұрамыз, бір шалақазақтың үйінде. 2 бөлмесіне тұрамыз. Сонда біздің тойымыз өтті. Енді оған дейін менің қолымда Өміртай деген бір жақын ағайын заң факультетінде оқиды. Тамара деген қарындасым қолымда, ол тігіншілік оқуды оқиды. Сөйтіп, үшеуміз тұрып жатқан кезде бізден бірге Шәмші Қалдаяқов тұрып жатты. Енді біз үйленгеннен кейін, біздің үйленгенімізді естіді, Шәмші өзі бір квартира іздеп жүріп, қазіргі өзінің жұбайы Жәмила деген кісіге кез болып, соның үйінде квартирант болып тұрып, ақыры соған үйленіпті. Біз енді жаңағы тойымыз болатын күндері болады-ау деп абыр-сабыр дайындалып жатқанда Шәмші келіп, құтты болсын айтып бізге. Жаңағы Тиышты маңдайынан сүйіп, шашынан сылап, сондай игі әдемі сөздерін айтқаны сонда. Илья, менің жағдайым саған аян ғой. Мен сендердің мына қызықшылықтарыңа дүниемен қызықтыра алмаймын. Ақшам да жоқ. Өмірдің бір белгісі болып қалсын. Бір әнді жазып жатырмын, сол әнді әкелем. Илья, сен маған өзіңнің әніңді бер. Осы 2 әнді мен өзім дайындаймын. Сөйтіп тойыңда өзім мандолинмен сүйемелдеп 2 қызға айтқызамын деді. Осы мәміле солай болды. Шәмші жаңағы менің әнімді, Меңдіқыз деген әнімді Сәжида Ахметова, сол кездегі мынау Жемпи де оқитын. Ол да сол кезде бітірейін деп жатыр ма. Сосын радиода, фонотекада қызмет ететін Майра Жүрсінова деген қызға Шәмші жаңағы Тиышқа арнаған біздің тойымыздың ең бағалы
бағалы сыйлығы боп, өзі шығарған бәрінен де сен сұлу әнін орындатты екі қызға. Бәрінен де сен сұлудың сөзін жазған радиодағы аға редактор Шәмші мен біз сияқты жаңағы таланттарға ерекше кәдімгі ықылас пейіл барлығын сол қамқор болып жүретін бір жақсы иман жүзді адам сол жазды сол әннің сөзін. Бәрінен де сен сұлу деп. Ал тойымызға қатысқандар кімдер? Тойымызға қатысқан жаңа өзім қызмет істейтін Қазақстан пионер газетінің ұжымы, содан кейін қазақ әдебиетінің белгілі тұлғасы академик Серік Қирабаев. Және ол кісінің үйіндегі апамыз, ол кісі де академик, географ, осы кісілер бас болып отырды. Қадыр Мырзалиев, мынау кеше ғана дүниеден өтті. Менің жан досым, университеттік, студенттік досым, қазақ тілі қоғамының республикалық қызметін атқарған Өмірзақ Айтбаев. Содан кейін Сапарғали Омарбеков деген сондай енді өте біраз белгілі адамдар болды. Сондай адаммен тойымыз өтті. Бүкіл өміріміздегі ең маңызды, бүкіл тағдырымызды сәтті қып үйлестірген жағдай осы, тағдырдың осы бізге берген тәңір сыйындай болды. Біздің үйленуіміз, біздің бас құрап, отау тігіп, отбасы болуымыз. Өмір солай басталды. Сосын әкеміз, шешелеріміз біздің бұл қуанышты ісімізге керемет қуанды. Біздің әкейде, шешейде, Тиіштің әкесі мен шешесі де бұлар кісі о бастан баяғыдан, арқадан, ежелден бірін-бірі білетін адам. Және біздің осылай табысқанымызға сүйсінгені сондай. Олар керемет енді. Бір үлкен кәдімгі тағдырымыздың баянды түрде шешілгеніне өте мәз бола қуанып, сүйініп, біздің үлкен өміріміз басталды. Үлкен тұңғышымыз Бауыржан, одан кейін Данияр, Қарлығаш, Ләйла. Шәмшінің бәрінен де сен сұлу деген әні елге аңыз болып тұрады. Жазушы Оразбек Бодықов деген драматург кісі Шәмші туралы жазған бір кітабында осы оқиғаның барлығын жазды. Әуелі сәл қателесіп кетіп, екінші кітабында барлығын түзеп қайта жазды. Міне, сосын енді радио, телевидение, содан кейін жаңағы газет, журнал, әртүрлі менің жаңағы интервьюлерімде, болмаса журналистердің біз туралы жазған еңбектерінде, мақалаларында, әңгімелерінде бәрінен де сен сұлу деген әннің бізге арналған қиқаясы сол қазғалпында жазылып отырды. Оққан адамдардың ортасында сөз болды. Мынау бәрінен де сен сұлу Мақсұтбек Майшекиннің өлеңі емес, Мағжанның өлеңі деген сөз болды. Кейбір шалағай журналистердің жазуы әбден мезі қылғаннан кейін жаңағы анда-санда сұраймыз жаңағы Мақаңнан, Мақсұтбек Майшекиннен. Сонда Мақсұтбек Майшекиннің айтқаны, бұл бір ұлы адамның сөзі екені рас деді. Ұлы адам Мағжан Жұмабаев. Сол кісінің бәрінен де сен сұлу деген өлеңі бар. Бірақ бір күндері ол кісінің өлеңі қолдарыңа тиеді. Сендер салыстырып көресіңдер оны. Ол кісінің мен тек қана бәрінен де сен сұлу деген сөзін ғана алдым. Сол кісінің аты өлмесін дедім. Сол кісінің аты, есімі жаңғырығып әркімнің есінде жүрсін деген ниетпен алдым. Бәрінен де сен сұлу деп. Өйткені сенің түсірген келіншегіңе сондай Шәмші жаны қалмай қызығып келіп, осылай деп өте сүйкімді қып, маған сипаттағаннан кейін осылай деп жазғаным рас шырақтарым. Ол сол Мағжан деген кісінің бәрінен де сен сұлу деген өлеңінің осы жолын ғана
алдым. Осы естеріңде болсын деген сияқты сөз айтты. Міне осы күнге дейін енді сол жаңағы Шәмші екеуміздің арамыздағы достықтың бір дәнекері осы ән болды. Оған дейін мен қайда екен сол бір Ақмаңдай деп, сол бір лирикалық әнімді Шәмшіге арнаған кезім болған. Жаз күніңде жайнаған масатыдай жер сұлу, аққу қаздар тойлаған айдын шалқар көл сұлу. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос тең сұлу, өзім сүйіп ұнатқан, бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Нұрын төккен қырмызы аспандағы күн сұлу, жаман тапқан жұлдызы айлы кеште түн сұлу. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос тең сұлу, өзім сүйіп ұнатқан, бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Тәрбиелі тамаша, бал мінезді жар сұлу, таңғаларлық қараса, қалай абзал бар сұлу. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос тең сұлу, өзім сүйіп ұнатқан, бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Өзгеден де ең сұлу, өмірлік дос тең сұлу, өзім сүйіп ұнатқан, бәрінен де сен сұлу, сен сұлу, бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Міне біздің өміріміздің бір естен кетпейтін сәті, өміріміздің ең Тәңірдің сыйындай боп бізге оңынан туған сәті осылай болды. Осы жағдайдың бәрін енді сіздерге айтып отырмын мен. Ерекше осыған сіздер құрметпен қарап, осыған ілтипат көрсетіп отырсыздар. Сондықтан осы көкейдегі бір құпиямды сіздердің осы ізеттеріңіз, ілтипатыңыз үшін тағы да мен аян етіп отырмын. Рахмет сіздерге.